футбол аргентиналық Санта-Фе провинциясына тиесілі қалылардың қазіргі кейпі елдің солтүстігінде толасы жауған жаңбардың салдарынан олардың бажасы өзендерге айналыпты, көптеген су ресурстары арнасынан шыққан. Мұндай оқиға 2015, 2016, 2017 жылдарда орын алды, ал 2018 жылы су тасқыны болмады. Алайда бұл су 2019 жылы қайтып келді. Жергілікті бақ өкілдері 3000 жарым адамның қауіпсіз жерге көшілгендігі туралы ақпаратты хабарлауда. Атқарушы билік өкілдері көшелерді судан тазарту үшін тиісті шараларды қолға алыпты. Осы уақытта жергілікті тұрғындар табиғаттың тосын сыйынан келген шығынды есептеп үлгерген. Біздер президенттен Конкордия қаласының тұрғындарына аяушылық білдіруін сұраймыз. Біздер бұлай өмір сүруден шаршадық. Жергілікті экономикада қатты зардап шегіп отыр. Санта-Фе, Чака, Сантьяго, Дель Эстеро провинцияларында 3000-ға жуық ауыл шаруашылық алғаптары судың астында қалды. Соңғайларда осы ауыл аймақтарда жауын шашын көп түскен фермерлер еккен күріш пен мақтаның көптеген өнімін жинай алмай шығынға батып отыр. Колумбияның астанасы Богота қаласында орналасқан жарылғы заттарға толы жол талғамайтын көлік полиция мектебінің қасында жарылды. Оны тергеу орталығында тоқтатпақшы болыпты, алайда ол алған бетінен қайтпаған. Салдарынан 21 адам қаза тапты. Марқұмдардың қатарында көлік жүргізуші де бар. Тағы 68 адам түрлі дене жарақатын алып, 10 шақты азамат аурухана кереуетіне таңылыпты. Полиция көлікті тізгіндеген жүргізушінің кім екендігін анықтады. Оның есімі Хосе Альдемар Рохас Родригес. Оның неліктен қылмысқа барғандығы әзірге белгісіз. Бізде жарылғыш техникаға байланысты бірінші есеп келіп түсті. Есепте көліктің ішінде 80 келі жарылғыш заттың болғандығы айтылуда. Ертеректе бұл жарылғыш затты колумбиялық повстанцылықтар қолданған еді. Колумбияның президенті барлық кінәлі азаматтарды тауып, оларды жауапкершілікке тартуды талап етіп отыр. Бұл шабуыл тек біздің жастарға, құқық қорғаушыларға емес, біздің полицияға шабуыл жасалып отыр. Шабуыл бүкіл қоғамға жасалды. Қаза тапқан марқұмдардың арасында Эквадордың азаматшасы да бар. Ол полиция мектебінде білім алған, тағы бір эквадорлық студент жарақат алған. Сондай-ақ екі панамалық азамат та жараланыпты. Колумбияда жарты ғасырға жуық азаматтық соғыс болды. Соғыс үкімет пен повстанцылық топтардың арасында жүргізілген еді. Қылмыскерлер жарылғы затқа толы машинаның арқасында көптеген шабуыл жасады. 2016 жылы Колумбияның үкіметі мен ФАРКтың берігі келісімге келген кезде қылмыскерлер қаруларын тапсыратын болып келіскен еді. Араб елдері Бейруттегі экономикалық саммитте сириялық босқындардың үйге оралуын жеделдету үшін тиісті шараларды қолға алу керек деген пікірлерін ортаға салды. Біріккен ұлттар ұйымының келтірген дерегі бойынша 5,16 миллион сириялық 5 елде жан бағып отыр. Азаматтар Түркия, Ливан, Иордания, Мысыр мен Иракта өмір сүріп жатыр. Ұйым өкілдері азаматтардың елге оралуы әлі де болса қауіпті дегенді айтады. Елдің аумағында кикілжің 2011 жылы басталған, сол уақыттан бері миллионға жуық адам Ливанға бас сауғалау үшін қашқан. Гуманитарлық ұйым өкілдері ол елде сириялықтар кедейлік шебінде өмір сүруде дейді. Енді ливандық шенділер азаматтарды еліне қайтарғысы келеді. Ливан барлық халықаралық қауымдастық өкілдерін сириялық азаматтардың туған еліне оралу үшін барлық жұмысты қолға алып, қауіпсіздік шараларын күшейту үшін атсалысуға шақырып жатыр. Сирияға байланысты араб елдерінің арасында саммит басталмастан бұрын қарым-қатынас бұзылды. Осыған байланысты бірнеше лидер жиынға қатыспапты. Саммит басталмастан бұрын алғашында 8 елдің басшысы саммитке қатысқысы келген еді. Алайда жиынға тек Сомали мен Мавританияның басшылары келіпті. Ең басты сауал Сирияға босқындарды кері қайтару еді. Швецияда ақш пен Солтүстік Корея Республикасының жоғары шенділері келіссөздер жүргізіп жатыр. Оның мақсаты қос елдің қарым-қатынасын орнату. Өткен жылы Сингапурда өткен тарихи саммиттен кейін Вашингтон мен Пхеньян арасында қарым-қатынас мүлдем тоқтап қала жаздады. Солтүстік Кореяны сыртқы істер министрі Чхве Сон Хви мен ақштың Солтүстік Корея бойынша ресми өкілі Стивен Биген бастап келді. Олар Стокгольмде халықаралық сарапшылармен бірге кездесуде. Бұл туралы Швецияның сыртқы істер министрі мәлімдеді. Келіссөздер демалыс күндері басталған, алдын ала болжам бойынша кездесу сейсенбіге дейін жалғасады. Осы кездесу бірнеше ай бұрын жоспарланыпты.
18 қаңтарда Ақштың президенті Дональд Трамп Ким Чен Иннің жақын көмекшісі Ким Йон Чхолмен кездесті. Президенттің әкімшілігі қос елдің өкілдері екі ел арасында қарым-қатынасты талқылап, Корей жартылай аралының толықтай денуклеаризациясын талқылады дейді. Ертеректе бұрынғы Солтүстік Кореяның тыңшысы Вашингтонда Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпеомен кездесті. Алдын ала болжам бойынша Ақш пен Солтүстік Корея арасындағы екінші саммит биылғы жылдың ақпанында ұйымдастырылады деп жоспарланып отыр. Кездесу Вьетнамда болуы мүмкін. Оңтүстік Корея келіссөздердің болатын құптауда. Біздер Ақш пен Солтүстік Корея арасындағы екінші саммит ақпанның аяғында ұйымдастырылатынына ризамыз. Біздер саммит Корея аралында бейбітшілік орнату үшін, келіссөздер жүргізу үшін керек екендігін айтамыз. Дональд Трамп пен Ким Чен Ын арасындағы бірінші саммит өткен жылдың маусым айында ұйымдастырылған еді. Сол кезде Солтүстік Кореяның лидері ядролық бағдарламасын тоқтататынын да мәлімдеді. Алайда ядролық бағдарламаның қалай жүзеге асатындығы туралы ақпарат айтылмай отыр. Парламентте Тереза Мэй оның үкіметі Брексит мәселесіне байланысты қадамдарын өзгертетіндігін ескертті. Оның басты себебі көпшіліктің қолдауына ие болу. Үкімет басшысы барлық тараптың пікірлеріне құлақ асуға уәде берді. Өткен аптада парламент өкілдері Тереза Мэй Еурокеңеспен бекіткен келісімді қолдамады. Алайда кейін премьер сенім вотумына ие болды. Енді қиын жағдайдан шығу үшін ол жұмыстану керек. Біріншіден Еурокеңеспен келешектегі келісімнің ашық болу үшін жұмыстанатын боламыз. Екіншіден біздер жұмысшылардың құқығын қорғап, қоршаған ортаны қорғай аламыз. Үшіншіден біздер Ирландия мен Солтүстік Ирландияның шекарасын жабу туралы тиісті шараларды қабылдайтын боламыз. Бұл өз кезегінде парламент пен Еурокеңестің көңілінен шығуы тиіс. Тереза Мэй қадағаланатын Брекситке қол жеткізу үшін оппозициямен келісімге келу екендігін атап өтті. Сондай ол британдық парламенттен ешқандай ұсыныс келіп түспесе, мақаланың 50-ші бабын кейінге шегеру мүмкін болмайтындығын да жеткізді. Сондай ақ премьер жаңадан ұйымдастырылатын референдум демократияға нұқсан келтіріп, Біріккен Корольдіктің болашағына балта шабады деген пікірін ортаға салды. Оппозицияның лидері Джереми Корбин тағы бір мәрте Тереза Мэйден Ұлыбритания Еурокеңестің аумағынан келісімсіз шықпайтындығына кепілдік беруін сұрады. Үкімет басшысы өз кезегінде оны келіссөздер жүргізуге шақырып отыр. Брекситтің өзі 29 маусымға жоспарлануда. Пекин мен Шанхайдың тұрғындары елдің экономикасының баяу дамып келе жатырғандығын айқын сезінетіндіктерін жеткізді. 2018 жылы жарияланған ақпараттарға сүйенсек, экономиканың көрсеткіштері соңғы 30 жылға қарағанда ең аз дамыған екен. Елдің экономикасы 4-ші кварталда ішкі сұраныстың аздығы мен американдық салықтардың айқын сезіне бастапты. Нәтижесінде жылдық көрсеткіштер 6.6% құрады. Өткен жылғы бұл көрсеткіш 6.9% құраған еді. Экономистердің сөзінше, Пекин үлкен тоқырауға ұшырамас үшін қолдан жасалған шараларды ұйымдастырады. Пекин мен Шанхайда жұмыс жасап жатырған азаматтар 2018 жылы кәсіптері өткен жылдарға қарағанда дамымағандығын алға тартады. Көптеген құрылыс нысандары аяқталды. Бұған дейін, яғни 2 жыл бұрын жағдай жақсы еді. Құрылыс барысында біздің тауарларға деген сұраныс басым еді. Алайда қазір жобалардың барлығы аяқталды. Сол себепті сатылым көрсеткіші төмендеп кетті. Егер құрылыс басталса, сатылымда көбейетін шығар. Десек те, белсенді ынталандыру бір жағынан жақсы көрсеткіштерге алып келуі мүмкін. Алайда қосымша қарыздың мөлшерін арттырады. Өткен жылдармен бірдей болған сияқты 2018 жылы жағдай шамалы еді. 2017 жылы да жағдай жақсармаған болатын сатып алатын баға қымбаттап кетті. Сарапшылардың сөзінше, келе жылы Қытай экономикасының аяқ алысы үшін шешуші болмақ. Сауда-саттық екілжіңі Қытай экономикасының 4-ші кварталындағы өсім көрсеткіштеріне өз әсерін тигізді. Шын мәнінде Қытай мен Ақштың келісімге келуіне байланысты болады. Ол Қытайдың халықаралық аренадағы экономикасына тікелей әсер етеді.
Жалпы экономистер Қытайдың экономикасы нашарлай берет деген болжамға бірауыздан келісіп отыр. Келесі жылы экономиканың мөлшері 6,3%-ға төмендемек. Он үшінші қаңтар күні Испанияның оңтүстігінде 100 метрлік ұңғымаға 2 жасар бала құлап кеткен еді. Оны құтқару әзірге мүмкін болмай отыр. Құтқарушылар параллельді шахтаны қазып, ол арқылы ер баланы ұңғымадан алып шығуды көздеп отыр. Алайда қазір шахтаны үлкейту керектігі анықталды. Ұңғыманың өзіне бару мүмкін емес, себебі оның кені небәрі 25 сантиметр. Біздің мақсат ер балаға жеті оның жағдайын нашарлатып алмау керек, оның құлап кетпеуін қамтамасыз етуіміз қажет. Әзірге баланың тірі екендігі белгісіз, ұңғыманың топырағы оны басып қалуы да мүмкін. Біздер тоқтамастан жұмыс жасап жатырмыз. Біздер күн санап бүлдіршінге жақын екендігімізді білеміз. Біздер құтқару операциясын бастамас бұрын жоспар құрған едік. Жақында ол нәтижесін береді деп ойлап отырмыз. Аталмыш отбасы өздері таза суды іздеу үшін құдық қазыпты. Алайда олар суды таба алмаған. Ереже бойынша қазбаны қайтадан теп-тегіс қылып жабу керек, бірақ ересектер ондай қадамға бармапты. Кішкентай бала әкесінің көзінше отбасылық демалыс кезінде құдыққа құлап кеткен. Олар бүлдіршінді құтқаралмаған. Заңсыз қазылған құдықтар Испанияның ең өзекті мәселесі. Алдын ала болжам бойынша елдің аумағында осындай құдықтардың саны миллионнан асып жығылатын көрінеді. Жыл сайын Давоста ұйымдастырылатын экономикалық форум биыл экономикалық ахуалдың ушығуына байланысты бірнеше елдің лидерлері келмепті. Кездесу Швейцарияның қаласында қаңтардың 22-сінен басталып, 25-і күндері өтпек. Алдын ала болжам бойынша сауда-саттық кикілжіңдері қиын жағдайға ұшыраған. Халықаралық қарым-қатынас, Брексит пен әлем экономикасының дамуының әлсіреуі сынды тақырыптар кеңінен талқыланбақ. Осы аптада халықаралық экономикалық форумның жариялаған есебі кездесуге жаңа леп бергенде. Олар экономикалық тоқыраудың орын алуы мүмкін деп дабыл қағып отыр. Алдын ала болжам бойынша кездесуге 3000 бизнесмен, саясаткер мен ықпалды тұлғалар келеді деп жоспарлануда. Алайда олардың қатарында тек дамыған 3 елдің лидерлері бар. Олар Жапонияның үкімет басшысы Синдзо Абе, Германияның канцлері Ангела Меркель мен Италияның премьері Джузеппе Конте. Ал Дональд Трамп болса, өткен жылға қарағанда кездесуге келуге құлықсыз екен, себебі ол шатдаун мәселесін шешуді көздеп отыр. Аталмыш мәселе американдық үкіметке байланысты. Десек те американдық делегаттар Давоста халықаралық қарым-қатынасты реформалауды талқылағысы келеді. Сондай-ақ биыл халықаралық форумға табан тіреген лидерлердің қатарында Ресей мен Үндістанның басшылары да бар. Жаңадан сайланған Бразилияның президенті үшін бұл форум бірінші халықаралық сапар болған. Ол үлкен компания басшыларының алдында сөз сөйледі. Біздер бізден үлгі алатында елді басқарғымыз келеді. Қайтадан бізге сенсе дейміз. Біздер салықты төмендетіп, кәсіпкерлердің өмірін жеңілдету үшін біраз қадамдарға баруды көздеп отырмыз. Біздер жаңадан жұмыс орындарына инвестиция салғымыз келеді. Давоста өтіп жатқан форумға британдық ханзада Уильям де келген. Ол өзіне тән қалып күйден өзгеріп, британдық 92 жасар Дэвид Аттенборомен сұхбаттасыпты. Олар қоршаған орта мен ауа райы туралы пікірлерін ортаға салған. Форумның ашылу салтанатында Аттенборо өзгелер секілді Crystal Awards премиясына ие болды. Бұл жүлде әлемді жақсартуға үлес қосқан жандарға табысталады. Бұдан өзге марапатқа ие болған жандардың қатарында актер Мэтт Дэймон мен ирландық фото суретші режиссер Ширен Нишат пен сауыттық кинематографист Хайфа Әл-Мансур да бар. Жаңа Зеландияның үкімет басшысы Қытайдың телекоммуникациялық компаниясы Huawei елдің бәріне әділетті қарайды деп мәлімдеме жасады. Ол өзінің мәлімдемесін шағын Жаңа Зеландық компаниясы Huawei өнімдерін пайдалануға 5G желісін ұлттық қауіпсіздікке қауіп
төндіріп тұр деген мәлімдеме жасап қолдануға тыйым салғаннан кейін айтқан еді. Соңғы жылдары батыстың тергеу агентстволары әлемдегі ең үлкен телекоммуникация өнімдерін шығаратын Huawei-ді Қытайдың компартиясымен тығыз байланыста деп айыптап отыр. Десек те Жаңа Зеландияның үкіметі бұл мәселеге қатысты ешқандай нақты мәлімдеме жасамай отыр. In this case, an application was made by Spark with a new Spark компаниясы өздері 5G технологиясын жасап, оны дамытқысы келетіндегі турасында өтініш қалдырды. Біздің басқарма бұл өтінішті қарап шығады. Егер де қандайда бір қауіп болса, оны міндетті түрде анықтау керек деп есептейміз. Біздер әзірге жұмыстанып жатырмыз. Алайда біздің заңнамамыз бар. Ол Жаңа Зеландияның мүддесін қорғайды. Жаңа Зеландияның ұлттық қауіпсіздік қызметі қандай қауіп екендігін анықтап айтпады. Ардерінде қандай да бір мәлімет беруден бас тартты. АқШ Канададан Huawei-дің қаржы директоры кері экстрадициялау үшін барын салуда. Оны Иранға қатысты санкцияны бұзды деп айыптап отыр. Қытай осыған байланысты канадтық билікке қысым көрсетіп, Ванчжоуды американдықтарға бермеу үшін елдің аумағында Канаданың бірнеше азаматтарын тұтқындады. Сондай-ақ Қытайда 15 жылға сотталған канадалық азаматты өлім жазасына да кесті. Сарапшылардың сөзінше Huawei Қытай Халық Республикасының компартиясына жұмыс жасап, шетелдік технологияны қолдығылу жатырған көрінеді. Мыңдаған азамат Венесуэланың астанасы Каракастың көшелеріне шықты. Олар социалистік президент Николас Мадуроның қызметтен кеткенін қалайды. Бұл жас оппозицияның лидері Хуан Гуайдо. Ол ұлттық Венесуэла ассамблеясына төрағалық етеді. Ол өзін 11 қаңтардан бастап елдің президенттік қызметінде жұмыс жасайтындығын мәлімдеді. Енді ол мыңдаған адамның көзінше ресми түрде ант қабылдап жатырған көрінеді. Мен Венесуэланың президенті ретінде бұл қиындықтан шығуға уәде беремін. Сондай-ақ еркін сайлауды ұйымдастырғым келеді. Мұндай қадамды дереу түрде АқШ-тың президенті Дональд Трамп қолдады. Ол өзінің мәлімдемесінде АқШ-тың барлық экономикалық және дипломатиялық күшін пайдалана отырып, Венесуэлада демократияның орнауына қызмет жасайтындығын айтты. Сондай-ақ ол өзге де батыс елдердің лидерлерін, оппозицияның жас лидерін қолдауға шақырды. Бұл мәлімдеме өз кезегінде Николас Мадуроның сынына ұшырады. Ол АқШ пен барлық демократиялық қарым-қатынасты үзетіндігін жеткізді. Мен осы тарихи күні АқШ-тың елшілігінің қызметкерлеріне 72 сағаттың ішінде елден шығуын талап етемін. Дональд Трамптың мәлімдемесінен кейін өзін өзі тағайындаған Венесуэланың президентін Колумбия, Бразилия, Перу мен Канаданың лидерлері де қолдап шықты. Біздер Канаданың атынан Венесуэла президентінің міндетін атқарушы ұлттық ассамблеяның төрағасы Хуан Гуайдоның кандидатурасын қолдаймыз. Оған барлық жағынан қолдау көрсетеміз. Бразилия өз кезегінде Венесуэланың президенті ретінде Хуан Мырзаны мойындап отыр. Бразилия өзге елдермен бірге лимдық топтың ішінде саяси қолдау көрсетеді. Осы айда Николас Мадуро екінші мәрте президенттікке тағайындалған еді. Өткен жылы ұйымдастырылған сайлау оппозицияның шынына ұшырады. Көптеген батыс елдерінің үкіметтері сайлаудың нәтижесін қабылдамаған болатын. Қазіргі таңда көптеген Латын Америкасының елдерінде венесуэлалық оппозицияны қолдауға арналған шаралар ұйымдастыруда. Олардың қатарында Колумбия, Перу мен Доминикан Республикасы да бар.